арақ ішіп таяқ жеді. Түнгі сағат 11-лер шамасында полицияның кезекші бөліміне 102 нөмірі бойынша көшеден өтіп бара жатқан қала тұрғындары хабарласып, Көмешбұлақ аялдамасында мас жігіттің жалғыз өзі отырғанын хабарлайды. Бұл азаматты белгісіз біреулер қатты соққыға жығып кеткен секілді. Осы жерде ұзақ отырып қалса керек, жерде қан көп тамған. Өзі алғашында не болғанын айтқысы келмеді. Түсінбедім. Қой, түсінбедім. Азамат не болған сізге? Жоқ, түсінбедім. Түсінбе, давайте. Қорқыпсыз ба? Жоқ, түсінбе, давайте. Яқ қоғамдық орында маскалде жүрсің? Жоқ, түсінбе, давайте. Дегенмен тілшілерден кейін сұрақ қойған полиция қызметкерлеріне жауап қатты. Сондағысы өзім құлап қалдым дейді. Полиция қызметкерлері жедел жәрдем дәрігерлеріне хабар береді. Сәлден кейін оқиға орнына бір бригада келді. Онда қызметкерлер жәбірленушіге алғашқы көмек көрсете бастады. Дегенмен бет аузынан қатты соққы жеген азамат ауруханаға барудан бас тартты. Аптаның басындағы мол жауыннан аудандағы үйлерді де су басты. Күндізгі сағат 10-нан асқанда Мақтарал ауданындағы Өркенді ауылының тұрғындары өрт сөндірушілерден көмек сұрайды. Мұндағы бірнеше үйдің ауласын су басыпты. Арада 20 минут өткенде дәл осындай суық хабар Атакент елді мекенінен де түседі. Мұнда да 9 үйдің ауласын су басып кеткен. Оқиға орны Атакенттегі нөмір 21-ші және Асықанта кентіндегі нөмір 22-ші өрт сөндіру бөлімшелерінен 7 өрт сөндіруші мен 3 мотосорғыш техника жіберіледі. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Өрт сөндірушілер жалпы көлемі 200 шаршы метрге жуық суды сорып тастады. Одан кейін тұрғындар қауіпті жерлерге қалыппен бөгет қойды. Тағы да көлік өртенді. Оқыс оқиға Шымкенттегі Тәукехан даңғылы мен Сайрам көшелерінің қиылысында таңға жуық орын алған. Мұнда Лада Приора, ВАЗ және Шевролет көліктері соғысып қалып, соның салдарынан Шевролет көлігі өртене жөнеледі. Суық хабар бойынша оқиға орнына келген өрт сөндірушілер 30 минуттың ішінде тілсіз жауды толық сөндірді. Өкінішке орай көлік толығымен дерлік жанып кеткен.